Еліміздің сыртқы істер министрі Қайрат Әбдірахманов Қырғызстан президенті Алмазбек Атамбаевтың Қазақстанмен шекарадағы жағдайға қатысты айтқан мәлімдемесіне қатысты пікірін білдірді. Дипломат әрі сыртқы саяси ведомствоның басшысы ретінде өзге елдің мемлекет басшысының сөзіне баға беруге құқым жоқ. Дегенмен Алмазбек Атамбаевтың сөзі мемлекет басшысының мәртебесіне сәйкес келмейді деген пікірмен келісемін, деді ол. Присоединяюсь к мнению. Белгілі саясаттанушының пікірінше, Қырғызстан президентінің сөзі халықтарды араздастырады және зайырлы мемлекет басшысының мәртебесіне сәйкес келмейді. Жалпы Қазақстан үкіметі Қырғыз республикасының үкіметімен алдыңғы келісім шарттар негізінде жүйелі жұмыс істей алар еді. Басты назарды Қырғыз республикасының премьер-министрінің Астанаға сапары кезінде жүзеге асырылған жол картасына бөлу керек еді. Бұл құжаттың маңыздылығы зор. 41 пункттен тұрады.